Biz Kazak halkı salt dösterge öte bayımız. Kazak halkın salt dösteresi istemeyimiz. Biz için salt döster atan baba ağıqa mədini bab istiledi. Er ұлттың, er dinnin öz salt dösterleri var. Sonunda biz onu құрметпен қарауымыз керек. Мысалы, бізде той бар, жиын бар, қыз ату бар, шілдехана, бесік той, қырқынан шығару деген бар. Ендеше сұхбатымыз арыға жағастырайық. Кім қанды салт дәстүрлі біледі екен? Сен қазақтың қанды салт дәстүрлерін білесің? Мен қазақ халқының салт дәстүрлері. Қазақ халқының салт дәстүрлерінің біріне ол тұсаукесер жатады. Тұсаукесер дегеніміз ол кішкентай бала бір жасқа толған кезінде оның болашағы жарқын болсын, тез жүріп кетсін деген ниетпен тұсауын кескен. Оның тұсауын алашпен кескен. Себебі ешкімнің алашпен аттамасын, болашағы жарқын болсын деген ниетпен. Оның тұсауын кей адамдарға кестірмей, ақылды, салихалы адамдарға кестірген. Және баланың алдына түрлі оның болашағына байланысты заттарды қойған, кітап, домбыра, ақша, бала қайсын таңдайды, болашағы сондай болады деп болжаған. Және бұл ұрым. Бұл салт дәстүр қазақ халқының өзегіне салт дәстүр. Қазақтың салт дәстүрлері көп. Мысалы, оған келте кетсем, баланы бесікке бөлу. Баланы бесікке туған кезінен бастап бөлуге болады. Оның аяғы қисық болмасын деп, ұйқысы тыныш болсын деп бесікке бөлейді.